Қолынер шебері Ақбүркіт Қызылорда облысының тумасы. Бұл тасын түртсең тарих сөйлейтін қалын қазақтың құт бесігі. Бұнда ұлттың мәдени мұрасын ұлықтап жүргендердің бірі Жауынғаровтар жанұясы. Әкем енді ағаш ұстасы болғанмен домбыра жасаған жоқ. Домбырадан басқа нәрселерді өте жаңағыдай жасайтын болған. Бірақ өзім кішкентайымнан жаңағыдай даладан томар тауып алып, мен ағаштың томарларын тауып алып, соны мектепке алып барып, соны жыланға ұқсаса жылан шығарып, үйрекке ұқсаса үйрек шығарып тиіп жасайтын тұғынмын. Менің негізгі бастаған ең бірінші жұмысым жаңағы шанақ деп айтылады ғой, артық осы шанағын құрау еді. Көп кісілерге мен қазір үйреткім келеді, көп кісілер үйренгісі келеді осы шанақты құрауға, бірақ шыдамдары жетпейді. Домбыра ұлттың басын торлаған ауыр кезеңдерде жұбаныш та, қуаныш та болды. Тұлпардай дүбірлеп, ердің намысын қайрады. Әлем елдерінің ең ежелгі мұралары ретінде ЮНЕСКО тізіміне алынды. Қазақ екенімізді білдіретін бір ғана осы аспап, ұлттық аспабымыз домбыра. Димаш бауырымыз сияқты шет елдерге танытып атыр. Шет елдіктер көбінесе домбыраға неге қызығады? Неге домбыраға қызығады? Өйткені қазақтың жақсы ұлттық аспабы екенін олар біледі. Қазақтар емес, шетелдіктердің өзі осы ұлттық аспабымызды үйреніп, осыған қатты бейімделіп алған. Алайда сол қасиетті аспапты бүгінде әлеуметтік желі арқылы даттаушылар табылды. Ақбүркіт бұл тарихи тамырын танымаған жатағым жақтастарының ісі. Олардың жүрегін тек бабалар үні ғана жібітеді деген ұстанымда. Бабаларымыздың күйін тыңдасаң, кәдімгідей адамға рух береді. Домбыраны харам емес, басқа да бір жағдайға пайдаланатқан кісілерге айтарымда, өздері жек көргенде балалары жақсы көруі мүмкін. Олар қанша жамандағанмен домбыраны жүректерінде домбыраның үні болады. Ол ешқандай ешкімді жаңағыдай итеріп, әрі қарай сен харам дедің, сен жаман дедің деп ешкімді алыстатуға болмайды. Соларға толық көздерін жеткізіп домбыраны көрсетсе, олардың қайттан домбыраға деген өзіміздің ұлттық аспабымызға деген махаббаты ояна ма деген сондай ойым бар. Ержанда тіл сөйлегенмен жүректе домбыра бар ғой. Аядай жерде ұлттық құндылықты дәріптеп жүрген азамат жақында шеберханасын кеңейтпек. Ұлттық бірегейлігі мықты халық жаһандануға төтеп береді деген азамат өнер мектебін ашуды жоспарлап отыр.